Музей өткен уақыт пен жүздесе отырып, бүгінгі өмірге тарих парасатымен қарайтын орын. Бұл ғасырлар таңбасымен таба қалған жәндіктер мен заттарға ой көзімен қараудың, заманалар айнасына қарап, ел мен елдіктің жолын пайымдаудың айрықша мүмкіндіктері жинақталған қасиетті орын саналады. Музей уақытша немесе науқаншылдық дүние емес. Ол ғасырларға есептелініп салынады. Әр ел мұражайын ұқыпты түрде бір ұрпақтан екінші ұрпаққа ауысатынын есте ұстап, сабақтастықты ескеріп тұрғызады, құрады, жасақтайды. Мұражайдың мәртебесі сақталған экспонаттардың құндылығымен, маңызымен, даралығымен айқындалады. Еліміздегі бірінші мұражай Орынбор қаласында 1931 жылы ашылған болатын. Бүгінгі таңда еліміздің таңба тарихын түгендеп, көне жәдігерлерді жинақтап жүрген музейлердің саны 166-ға жетті. Өңірімізде өлке тарихын баяндайтын облыстық тарихи өлкетану мұражайы осыдан 180 жыл бұрын қызметін бастапты. Бүгінгі таңда біздің музейдің қорында 140 мыңнан астам экспонат бар. Анау көне экспонаттар сонау сақ дәуірінен бастау алады. Жәдігер өте көп. Енді бүгінгі таңда музейлердің жұмысы ол ауқымды. Біздің музей бүгінгі таңда өзінің 11 филиалы бар, өзімен 12 музей болып отыр. Бүкіл аудандағы, аудандық тарих өлкетану музейлері біздің осы облыстық музейдің филиалы. Енді бүкіл жаңағы музейлер бізге есеп береді. Сол есеп бойынша жаңа бүгінгі таңда біздің музейдің қорында 140 мыңнан астам, соның үстінде жәдігерлер жиналған. Бұл Орал қаласында орналасқан Емельян Пугачевтың музейі. Аталмыш музей 50 жылдан бері халыққа қызмет етіп келе жатыр. Тарихи деректерге сүйенсек, бұл үйді осыдан 3 ғасыр бұрын Петр Кузнецов салған. Ал Емельян Пугачев болса, Петр Кузнецовтың қызы Устинаға үйленген. Бүгінгі таңда аталмыш мұражайда 200-ден астам жәдігер сақтаулы тұр. 200-ден астам көне жәдігерлерді сақтап тұрған Пугачев мұражайында әлемде ешбір балама жоқ жәдігерлер де аз емес. Мәселен, Ресей империясының патшайымы Екатерина Емельян Пугачевтің көтерілісіне қарсы күрескен қазақ атаманына сыйлық ретінде берген алтын жіппен тігілген қолғабы бүгінгі дейін сақтаулы тұр. Барлық енді жәдігерлер өте тарихи, соның ішінде атап өтетін болсақ, ол екінші Екатеринаның Орал қаласының атаманы Мартемен Бородинге сыйға тартқан замыштан жасалған алтын жіптермен әсемделген қолғабы. Ал бұл өңірімізде өткен жылы ашылған рухани жаңғыру мұражайы. Музейдің өзі тарихи ғимаратта орналасқан. Төрт бірдей экспозициялық залмен жабдықталған мұражайда өңіріміздің қасиетті жерлері, баспасөз тарихы, Батыс Алашорда тарихы мен бүгінгі тәуелсіз Қазақстанның жетістіктері баяндалған. Рухани жаңғыру музейі 2017 жылдың 16 желтоқсанында ашылған болатын. Бұл музей бұрынғы Анишкиннің, генерал Анишкиннің үйі. Музей 4 экспозициялық залдан тұрады. Бірінші залымыз Батыс Қазақстан киелі жерлер залы деп аталады. Екінші залымыз баспасөз тарихы залы. Үшінші залымыз алаш тарихы залы. Төртінші залымыз тәуелсіз Қазақстан залы деп аталады. Біздің музейге 5000-нан жуық адам келіп жатыр. Тарихты өткеннің сабағы алдағының кейінгіге өнеге істесек, осы тарихтың баршасы бүгінгі дейін мұражайларда сақталып келеді. Кешегі тарих әсіресе жаһандану заманында маңыздылығын тағы бір мәрте бекіте түскендей. Ажар Хамитова, Нұрлан Кунашев, Рустам Жұмашев, ТДК 42 телеарнасы.